Бәріңізге сәлем. Бүгін қазы, шұжық секілді тіске басарларды қалай жармай пісіру керектігін көрсетемін. Бұндай тіске басар дайындасаңыз, балаларыңыз сүйсініп жейтін болады. Дүкенде дайындалған шұжықтарға қарағанда әлде қайда пайдалы әрі дәмді. Алдыңғы видеоларда осы шұжық жасау әдісімді көрсеткен болатынмын. Ал енді пісіру жолын көрсетейін. Бұл 1 ай бойы сүрленген шұжық. Ең алдымен осылай видеода көрсетілгендей екі жерінен зубочисткамен тесіп аламыз. Кастрөлге салған кезде бірінші салқын су құйып аламыз. Содан кейін барып саламыз. Содан кейін бір қатты қайнатып аламыз. Бір қайнағаннан кейін осындай көбігі шығады. Көбікті сүзгішпен алып тастаймыз. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай жарылмаған. Бір қайнағаннан кейін оттың астын баяу жылдамдыққа қоямыз. Бір қайнағаннан кейін етті қалай жай отта баяу бұлқылдатып пісіресіздер, дәл солай шұжықты да қазыны да 1 сағаттай пісіру керек. Қақпағын сәл-пәл ашық қылып осылай пісіреміз. Ас болсын.